Полиция халыққа жақын болуы тиіс. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өткен жолдауында осылай деді. Әсіресе учаскелік полиция инспекторларының жұмысын жетілдіруді тапсырды. Әріптесім Қоз Көрпеш Жасарауылы антына адал сақшы жайында баяндайды. Дәурен Ерназаров жергілікті полиция қызметі нөмірі 14-ші учаскелік полиция пунктінде инспектор. Кешегі бүлік кезінде де қоғамдық тәртіпті қадағалауға барын салды. Ол қызмет атқаратын бөлімшеге қаладағы 5 мөлтек аудан қарайды. Халық көп, жұмыс ауқымды. Халық саны біздің әкімшілік аймақта 42.500 халық саны бар барлығы. Пробация есебінде тұратын 36 азамат бар. Және де мерзімінен бұрын шартты түрде босатылған азамат 3. Үш азаматтар барлығы мекенжайларынан тексеріліп, профилактикалық жұмыстар жасап тұрамыз. Полиция қызметі халық сенімінің айнасы. Айжан Жұмасейітова Сырдария мөлтек ауданының тұрғыны. Ол түніміз тыныш, соңғы 1-2 жылдың көлемінде бұл аумақта мүлде қылмыс болған жоқ дейді. Қылмыстың алдын алу бағытында инспекторлар тұрғындармен жақын қарым-қатынас орнатып, ұдайы байланыста. Біздің ауданның учаскелік полицейлер жақсы жұмыс жасайды. Тәртіпті қадағалап тұрады. Ондай шу-шу нәрсе болып атқан жоқ, бәрін тексеріп тұрады ғой. Кейіпкеріміздің ішкі істер саласындағы еңбек өтілі 15 жыл. Осы уақыт ішінде сертке селкеу түсірген кезі жоқ. Заңға қайшы кез келген әрекетке қарсы тұруға әзір. Иықтағы погонның өзіндік салмағы бар. Әрбір жас полицей соны сезіну қажет дейді инспектор. Болашақ полиция қызметкері болам деген азаматтар заңды барлығын көп оқып, білімін нығайтқаны дұрыс, және де физикалық тұрғыда мықты болғаны дұрыс деп есептеймін өзім. Бүгінде ішкі істер саласындағы материалдық техникалық база нық, ал сақшылар қоғамдық тәртіпті қадағалауға әрқашан сақадай сай. Қозы Көрпеш Жасарауылы, Шыңғыс Жұмаханов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.